Екі тәуліктен бері дүйім жұрттың дидары ауған, дін басылардың 5-ші съезі аяқталып, жиын декларациясы қабылданды. Онда барша діндерге бірдей сыйластықты қамтамасыз ету мәселесі, бұқаралық ақпарат құралдарын дінаралық өшпенділік отын жағу үшін пайдалануды тоқтату айтылған. 42 елден келген 80-ден астам делегат әскери қақтығыстарға қатысып жүрген тараптарды бітімге шақырып, зорлық-зомбылықты бейбіт шешу мәселесін биік мінберден көтерді. Діни құрылтайды қорытындылаған елбасы съезд тарихынан сыр шертетін арнайы музей ашуды да ұсынды. Құрылтайдың екінші күні діни лидерлер мен саяси қайраткерлердің бейбітшілік пен даму жолындағы диалог атты маңызды тақырыпты талқыға салған қызу пікірталастан басталды. Ең бастысы, бір шаңырақ астында бас қосқан діни көсемдердің көздеген мүддесі бір, мақсат ортақ. Бармағы басқа болса да білегі бір, діні бөлек болса да тілегі бір. Шараға арнайы келген Иордания королі екінші Абдалла да елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың миллиардтаған адамдардың мұң мұқтажы мен үкілі үмітін сипаттаған мәні зор мәлімдемесі бүгінде терең мазмұн маңызға ие екенін жеткізді. Әсіресе әскери дау-дамайды тоқтатып, мемлекетаралық қарама-қайшылықтарды бейбіт жолмен шешу жөнінде келісімге келу туралы ордалы ойлары көптің көңілінен шықты. Қазақ елі басшысы аталмыш съез әлемдегі тұрақтылық пен қауіпсіздік үшін барлық тараптардың мүдделі екенін атап өтті. Жаһандық дамудағы діннің өзіне рөлі ашық диалог тұрғысында өткенін айтып, бейбітшілік және келісім сарайында съез тарихынан сыр шертетін арнайы музей ашуды ұсынды. Я предлагаю создать у нас в Астане, в этом здании, музей мира и согласия. Это здание, как вы помните, по нашему решению на первом съезде в 2003 году Казахстан построил специально для этих форумов. Моя идея заключалась в том, чтобы внутри этого храма находились места для моления всех религий, которые бы заходили бы в одни ворота, помолились, и все с одних ворот выходили мирно и спокойно, доверяя друг другу. Такой музей, я думаю, необходим. Это будет добрым отношением к нашим съездам, обобщение опыта консолидированных решений по проблемам развития человечества будет важным для укрепления мира и взаимопонимания религий и народов. Сонымен қатар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев рухани әлеммен келісімді нығайтуға қосқан үлесі үшін өзіндік орны бар тұлғаларға сыйақы беріп, құрмет белгісімен марапаттау тұсында. Себебі келісім мен бітімгершілік тиісінше насихатталып, ізгі істер атқарылмаса, нақты нәтиже болмайды, деді президент. Нам важно, я думаю, поощрять всех, кто радеет за диалог религии и культур, всех, кто создает высочайшие образцы духовности, толерантных отношений между религиями и этносами. Всех, кто проявляет заботу о развитии межконфессионального диалога. Предлагаю учредить премию за вклад в развитие и укрепление духовного мира и согласия, а также учредить почетный знак для выдающихся людей, которые собираются здесь. Она могла бы присуждаться решением Совета религиозных лидеров и вручаться на наших пленарных заседаниях съезда. Келелі кеңесті қорытындылаған тараптар діні мен діліне қарамастан шарапат мол екі күндік шарада ерекше ауызбіршілік танытты. Араға үш жыл салып, 2018 жылы Алаштың астанасында тағы да табысуға уағдаласты. Татулықты ту еткен дін өкілдері бейбітшіліктің белгісі ақ көгершіндерді көкке самғатып, әлемдегі алты бақан алауыздықты тыюға әркім шама шарқынша атсалысамыз деген ізгі ниет игі мақсатқа бекініп тарқасты. Елдар Бақпаев, Бақтияр Рзаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Астана 24 кезеді.